Ассаламу алейкум. Армысыздар, Жетісу арнасының көрермендері. Эфирде Зерде интеллектуалды ток-шоуы. Қадірлі көрермен, жобаның басты мақсаты облысымыздағы дарынды балалардың болашаққа деген жолын ашу. Бізде жүлде қоры 3,5 миллион теңге. Бірінші орын алған оқушы 2 миллион, екінші орынға 1 миллион, үшінші орын алған оқушыға 500 мың теңге сыйлық бар. Финалдық бәсекеде де 6 оқушы қатысады, әрине оған дейін еңбектеніп, білімді сынап, жеңіске жету керек. Демеушісі Алматы облысы әкімі. Қадірлі көрермен, айтар хабарландыруымыз бар. Екінші кезеңнің 23-ші бағдарламасында, ол да енді ширек финалдың іріктеу кезеңі ғой. 23-ші бағдарлама бізде бірақ түсірілім болған жоқ. Себебі үш оқушы өз еркімен, отбасылық жағдайлармен бас тартқан болатын сайыстан. Үшеуі бірдей бас тартқан соң, олардың қарсыластары, яғни Исхан Сая Көксу ауданы, Жеңіс Бүлдіршін Көксу ауданы, Мұхаметбай Нартай нөмір 20-ші мектеп Талдықорған қаласы осы үшеуі келесі кезеңге автоматты түрде жолдама алды. Себебі қарсыластары, яғни Қасымжанова Аяжан Кербұлақ ауданы, Бәден Медина Талдықорған қаласы, Байжұманов Әмір Ескелді ауданынан өз еріктерімен сайыстан бас тартқан болатын. Сіздерге де бізге де жағдай түсінікті деп ойлаймын. Ал бүгінгі сайыста мына батырлар білегіне емес, біліміне сеніп келіп отыр. Қош келдіңіздер. Олай болса, қадірлі көрермен, сіздерді оқушылармен таныстыра кетейін. Көппаева Назым, Сарқан ауданы Қарауылтөбе орта мектебі. Жолтай Нұрай, Жамбыл ауданы Тұрар Рысқұлов атындағы орта мектеп. Абриков Дәуірбек, Қаратал ауданы нөмір 13-ші орта мектеп. Самет Айбек, Сарқан ауданы Ерікті орта мектебі. Қадырбай Қасымхан, Қаратал ауданы нөмір 13-ші орта мектеп. Және Базарбек Әдемі, Іле ауданы нөмір 28-ші мектеп гимназиясы. Оқушылар дайындық қалай? Жақсы. Карантин кезінде не істедіңіздер? Шынымен де онлайн сабақ оқыдыңыздар ма? Жоқ әлде WhatsApp желісіне «Я-я, апай, жасап атырмыз» дей салыңдар ма? Оқыдық. Оқыдық па? Шын айтыңдар. Шын. Әп, бәрекелді. Қалай екен онлайн оқыған, қашықта оқыған? Онша емес. Мұғалімнің қадірін түсіндік па? Иә. Әп, бәрекелді. Ал менің қадірім ше? Менің қадірім түсінбейсіздер, түсінбей қойыңыздар, жақсы ма? Себебі жерде онлайн емес, бұл жерде әділ сайыс. Рұқсат болса, қай мінберге түсесіздер? Мына қара қаптың ішіндегі тастар арқылы білейік. Назым, өзіңізден бастаймыз. Номер бірінші. Номер төртінші. Номер үш. Номер бесінші. Номер алтыншы. Номер екінші. Құрметті оқушылар, сайысты бастаймыз. Бірінші кезең бәйге. Бәйгенің ережесін өте жақсы білесіздер. Бір минут уақыт, менің қолымда 15 сұрақ бар. Бұл жерде енді тек қана білім емес, жылдамдықта сыналады. Сол себепте баршаңызға сәттілік тілеймін. Бізде бірінші мінберде Назым жайғасты. Назым, шатаспасам, екі кезеңде де Зерденің сайысында бірінші орынмен өттіңіз, иә? Ал сәттілік болсын. Рахмет. Қашан, қашаннан сұрақтарына жауап беретін істеу түрін анықтаңыз. Мезгіл істеу. Дұрыс. Ал Қарағай сұлу сындарлы өлеңінің авторы. Келес. Жоңғар шапқыншылығынан зардап шеккен аймақ. Жетісу. Дұрыс. Барлық бұрышы тік болып келетін параллелограмм. Тік бұрыш. Тік төрт бұрыш. Дұрыс. Зоология ғылымы нен зерттейді? Жануарларды. Дұрыс. Қазақстан ғылым академиясының тұңғыш президенті. Қаныш Сәтбаев. Дұрыс. Электр сыйымдылықтың өлшем бірлігі. Фарад. Дұрыс. Сутек атомдарынан және қышқыл қалдықтарынан тұратын көрген заттар. Дұрыс. Бет шімірікпе тіркесінен. Ұялмады. Дұрыс. Абай Құнанбайұлының өмір сүрген жылдарын айтыңыз. 1845-1904. Дұрыс. 18-ші ғасырдың бірінші жартысында қазақтардың Ресейге қосылуын ұйымдастырушы. Абылай. Әбілқайыр хан. Аргументке қосылғанда функцияның мәнін өзгертпейтін нелерге тең емес. Дұрыс. Шеміршекті балықтар. Балық, сазан. Акула. Сазан. Жер бедерінің басты ерекшелігін қандай картадан көруге болады? Физикалық. Физикалық картадан қабылдаймыз. Назым, бір минут уақыт. 14 сұрақ қойып үлгердік, 11-іне дұрыс жауап бердіңіз. Тамаша. Жалғастырамыз, кезек әдемі. Дайымыз ба? Әрі. Ал сәттілік.
Қазақ тілінде қанша сөз табы бар? 9. Дұрыс. Хан күйеуі поэмасының авторы кім? Келес. 1735 жылы Қазақстанның солтүстігінде өзен бойында салынған бекініс? Ор. Дұрыс. Тригонометриялық функциялардың қайсысы периодты? Косинус, синус, барлығы. Барлық период. Дұрыс. Тұщы сулар гидросфераның қанша пайызын құрайды? Келес. Қалқан шаң маңы безінен бөлінетін гормон? Инсулин. Рат гормон. Атомдық нөмірі бірдей, массалық саны әртүрлі болатын элемент атомдары? Келес. Метал атомдарынан және қышқыл қалдықтарынан тұратын күрделі заттар? Негізде. Тұздар. Іс әрекеттің жай күйін мақсатын білдіретін сөз табы? Етістік. Үстеу. Жоңғария очерктер еңбегінің авторы кім? Шоқан Уәлихан. Дұрыс. Әбілқайырды 1748 жылы өлтірген? Келес. Тік төрт бұрыштың қарама-қарсы төбелерін қосатын кесінді қалай аталады? Диагональ. Дұрыс. Ежелгі адамдардың ғылыми атауы? Келес. Архан Троп. Әдемі, 1 минут уақыт сізге де, 13 сұрақ қойып үлгердік, 5-еуіне дұрыс жауап беріңіз. Жалғастырамыз. Дәуірбек, кезек өзіңізде. Дайындық қалай? Жақсы. Сәттілік болсын. Жүрегі аузына тығылды тіркесінің мәні? Қорықты. Дұрыс. Қалың мал романын кім жазды? Шәкәрім Құдайберлі. Орынбор қаласы қай жыл салынды? 1936. 743 жыл екен. Тригонометриялық жұп функция қалай аталады? Косинус. Қаны бірінші топқа жататын адамға қай топтағы қанды құяды? Бірінші топтағы. Дұрыс. Шөгінді химиялық құрамға жататын тау жыныстары? Келесі. Инерция заңын ашқаны ғалым? Иоганн Кеплер. Галилео Галилей. Галилей. Табиғатта кең таралған еріткіш? Келесі. Дұрыс сөйлеу сөздерді дұрыс айту ережелерінің жиынтығы? Орфоэпия. Дұрыс. Қаз туған жыраудың әкесінің есімін айтыңыз. Келесі. 1791 жылы кіші жүздің ханы болып кім сайланды? Нұралы хан. Ералы хан. Ер. Натурал сандарды белгілеу үшін жасалған таңба не деп аталады? Дұрыс. Өсімдіктердің жасыл болуы неге байланысты? Хлоропластарға, хлорофилдарға. Дұрыс. Қабылдаймыз. Дәуірбек, 1 минут уақыт. 13 сұрақ қойып үлгердік сізге де, 6-ауына дұрыс жауап бердіңіз. Сайысты жалғастырайық. Кезек Нұрай өзіңізде. Сәттілік болсын. Дайын болсаңыз бастаймыз. Қыстырма сөзден кейін қойылатын тыныс белгі? Өтір. Дұрыс. Сұлушаш поэмасындағы Сұлушаштың сүйген жігіті кім? Алтай. Дұрыс. Сырым Датұлы бастаған көтеріліс неше жылға созылды? 14 жылға. Дұрыс. Екі қабырғасы өзара тең үшбұрыш қалай аталады? Теңбелі үшбұрыш. Дұрыс. Тұқым қуалаушылықтың хромосомалық теориясының негізін кім қалаған? Келесі. Ауаның ылғалдылығын немен өлшейді? Гигрометр. Дұрыс. Теріс зарядталған элементар бөлшек? Электрон. Дұрыс. Күн жүйесі планеталарының неше пайызын сутек атомы құрайды? Келесі. Бұл сол сөздері қандай есімдіктер? Келесі. Тасқа жазылған көне дастандарды айтыңыз. Архон ескерткіштері. Күлтегін Тоныкөк. Бөкей ордасының территориясы. Каспий маңы. Еділ мен жайықтың аралығы. Қарама-қарсы қабырғалары параллель болатын төрт бұрыш. Параллелограмм. Дұрыс. Тұқымы бір жарнақты өсімдік. Келесі. Күріш барлық астық тұқымдар екен. Нұрай, 1 минут уақыт. 13 сұрақ қойып үлгердік, 7-еуіне дұрыс жауап беріңіз. Келесі кезек Самет Айбек. Өзіңізде дайынбыз ба? Иә, дайынбыз. Сәттілік болсын. Бірыңғай мүшелердің арасына қойылатын тыныс белгі? Өтәу. Некрасовтың Аяз ата өлеңіне ұқсас Абайдың өлеңі? Қыз. Дұрыс. Ішкі ордада хандық кеңес құрылған жыл? 1898. 1827 жыл. Барлық қыры тең тік бұрышты параллель пипет? Квадрат. Ку. Адам қанының атқаратын қызметі? Келес. Жердегі ең жылы теңіз? Ең жылы теңіз Үнді мұхиты. Қызыл теңіз. Қозғалыстың шапшандығын сипаттайтын векторлық шама? Жылдамдық. Дұрыс. Атомдарда оң зарядталған ядро бар екендігін тапқан ғалым? Келес. Сөздердің ілік септікпен тәуелдік жалғау арқылы байланысуы? Келес. Сәбит Мұқанов кім? Ақын жазушы. Қабылдаймыз. Алтын Орда ыдыраған кезде пайда болған тарихи батырлық жыр? Ертоңа. Ертөстік. Квадрат функцияның графигі? Парабола. Парабола. Дұрыс. Айбек, 1 минут уақыт. 12 сұрақ қойып үлгердік, 5-еуіне дұрыс жауап бердіңіз.
Бәйге сайысына нүкте қоятын Қадырбай Қасымхан. Қасымхан, шатаспасам, сіз де екі сайыс бойы бірінші орынмен өттіңіз, е? Әп бәрі келді. Ал сәттілік болсын. Қазақтар үшін астрономиялық сағат рөлін атқарған жұлдыз. Темірғазы. Жеті қарақшы. Мұратбековтің жусан иісі шығармасындағы жетім баланың аты. Келесі. Басқа сөз таптарынан жасалған сын есім. Есімдік. Қатыстық сын есім. Теңдеуді шешу дегеніміз не? Түбірді табу. Дұрыс. Жасушаның көбеюіне не қатысады? Келесі. Қазақстандағы ең биік тау. Тянь-Шань, Хан Тәңірі. Дұрыс. Дененің серпімділік күшін анықтайтын заң. Уг. Дұрыс. Біреу оттегі болып келетін екі элементтен түзілген күрделі. Дұрыс. Бастауыш пен баяндауыштың арасындағы байланыс. Келесі. Күй атасы, ақын, портреттер, дастандардың авторы. Келесі. Бас нүктесімен ұшы беттескен вектор қалай аталады? Нөлдік вектор. Дұрыс. Плюс 10 градуста өне бастайтын өсімдік. Келесі. Қазақстанның басты қалдық көлдері. Каспий арал. Дұрыс. Денедегі электр заряды қандай аспаппен анықталады? Келесі. Электрометр. Қасымхан, бір минут уақыт, 14 сұрақ қойып үлгердік, алтауына дұрыс жауап бердіңіз. Сонымен, құрметті оқушылар, сайыс аяқталды, яғни бірінші кезең ғана. Алда әлі үш кезең бар, келесі кезең аламан. Аламанның ережесін, құрметті оқушылар, жақсы білесіздер. Менің қолымда 30 сұрақ бар, яғни ол ортақ сұрақтар, яғни баршаларыңызға. Ережесі тетікті басып барып, бірақ жауап береміз. Түсінікті ғой, дұрыс болмаған жағдайда мен қарсыластар деп айтам. Сол кезде қарсыластарға не берілер? Бір мүмкіндік беріледі. Үшінші оқушыға мүмкіндік жоқ. Білеміз ғой. Ал сәттілік. Сөздердің байланысуын, сөйлемдерді зерттейтін. Я назым? Синтаксис. Қабылдаймыз. Қуаныш, кедейдің кейістігі өлеңдерінің авторы кім? Қасымхан. Ахмет Байтұрсынұлы. Қарсыластар. Айбек. Иса Байзақ. Бейімбет Майлин екен. Тік төрт бұрыш. Сыбайлас бұрыштарын көбейтінсіне тең. Ауданы. Қабылдаймыз, е? Дұрыс, қабылдаймыз. Жасушада фотосинтез процесіне не қатысады? Назым? Фотосинтез реакциясына хлорофилдер, одан кейін рибосома қатысады, лизосома қатысады. Яғни жасушада фотосинтез процесіне не қатысады? Сіздің нақты жауабыңыз? Рибосома. Қарсыласты. Қасымхан? Хлорофил, хлоропластар. Хлоропластар. Дұрыс айтасыз, енді қабылдасақ болады. Сарыарқа мен Мұғалжар аралығында Қасымхан? Сарыарқа мен Мұғалжар аралығында орналасқан үстірт бұл өзде Торғай. Дұрыс, қабылдаймыз. Электр желісіндегі кернеуді тежеп? Назым? Кернеуді тежеп анықтайтын ол реостат. Қабылдаймыз, дұрыс. Қышқыл ерітінділермен металдардың өз ара әрекеттесу реакциясы қай типі? Назым? Сілтілік активті. Қышқыл ерітінділер мен металдардың өзара әрекеттесу реакциясының қай типі? Сілтілер дедіңіз ба? Сілтілік активті типі. Қарсыласты. Қасымхан. Металдық. Орын басу екен. Қазақ хандығының құрылуы жайында айтқан тарихшы? Мұхаммед Хайдар Дулати тарихи рәжі еменінде. Дұрыс, қабылдаймыз. Септік жалғауы сөзбен тіркесіп? Назым? Мағынасын толықтап тұратын шылау, септігілік шылау. Бәрекелді, қабылдаймыз. Құрметті оқушылар, 10-шы сұрақ бұл бізде аудио сұрақ дейді. Бұл жерде де ережесі тетікті басып барып жауап береміз. Дұрыс болмаған жағдайда қарсыластарға мүмкіндік беріледі. Айбек? Балбырауын күйі. Балбырауын күйі Құрманғазы. Қабылдаймыз, дұрыс. Аспанда ұшқан алтыға сіздер тірі мен өлі деп. Я назым? Қыз Жібек операсындағы Төлеген айтқан. Қабылдасақ әрине болады. Призманың бір жағында жатпайтын екі төбесін. Дәуірбек? Диагональ. Яғни?
Ненің? Призман диагоналы. Дұрыс, қабылдаймыз. Электр зарядының белгілі бір ретпен бағытталған қозғалысы? Назым? Тұрақты ток деп аталады, яғни электр тоғы. Қабылдаймыз әрине. Ерітіндідегі ерген заттың концентрациясын. Қасымхан? Шықыл. Жоқ. Назым? Концентрациясын арттыру үшін оны буландыру керек. Енді қабылдасақ болады. Дұрыс. 15-ші ғасырдың аяғында Қазақ хандығының негізгі қарсыласы. Қасымхан? Мұхаммед Шайбани. Яғни? Өзбек хандығы. Шайбани хан. Дұрыс, қабылдаймыз. Тыңдаушының назарын өзіне аудару үшін қолданылды. Айбек? Қаратпа сөз. Дұрыс. Қазақ ертегілерін Мұхтар әуез неше жікке бөлді? Назым? Үш жікке бөлген. Дұрыс, қабылдаймыз. Конустың төбесін табан шеңбермен. Назым? Конустың төбесін табан шеңбермен қосатын кесінді, оны конус жасаушылар деп аталады. Яғни оған биіктік апофермі жатады. Дұрыс, бәрекелді, қабылдаймыз. Тұқым қуалайтын өзгергіштегі ұқсас қатарлар заңын ашқан кім? Айбек? Менде. Қарсыластар? Қасымхан? Томасхан Борган. Вавилов екен. Христофор Колумб экспедициясын қай жылы бастаған? Қасымхан? 1492 жылы. Дұрыс, қабылдаймыз. 23. Бұл бізде фото сұрақ екен. Экранға назар аударайық. Таныс бейне болса, тетікті басып барып жауап береміз. Назым? Бұл бізде Айша бибі кесіміз. Қарсыластар? Айбек? Исатай Байманұлы кесеніз. Дұрыс айтасың. Дұрыс, қабылдаймыз, бәрекелді. Тербелуші? Назым? Тербелуші нүктесінен ең үлкен ауытқуы тербеліс амплитудасы деп аталады. Қабылдаймыз. Метал және бейметал оксидтері сумен химиялық әрекеттескенде не түзіледі? Айбек? Қышқыл. Қышқыл? Қарсыластар, Назым? Сілтілер түзіледі. Метал және бейметал оксидтері сумен химиялық әрекеттескенде не түзіледі? Тұз деп жазылған екен жауабы. 15-ші ғасырда Қазақ хандығын билеген хандар. Қасым хан? Керей және Жәнібек. Бәрекелді, қабылдаймыз. Баяндаушты айқындайтын тұрлаусын үші. Назым? Пысықтауш. Дұрыс. Мағжан Жұмабаевтың өмір сүрген жылдары. Қасым хан? 1893-1938. Тамаша. Логарифм ұғымын ғылымға енгізген? Назым? Джон Эпер. Дұрыс. Үйсін қоғамында дәулетті адамдардың киімі көбінесе неден тігілді? Назым? Жібектен тігілген. Дұрыс, қабылдаймыз. Құрметті оқушылар, осымен екі кезеңде аяқталды. Алда тағы да екі сайыс бар. Алдымен ұпай сандар. Ерекше кезеңдердің бірі ол жорға. Ерекше деп айтуымның себебі бір дұрыс жауапқа екі ұпай жазылады, білесіздер. Енді құрметті оқушылар, сіздерге ойлануға бір минут уақыт беріледі және де ұяшықта әрқайсыларыңызға жеке-жеке 5 сұрақтан дайындалған. Ереже бойынша екі кезеңді қосқанда Назым 23 ұпай жинады, сол себепті бірінші болып таңдайсыз. Қай ұяшық? Бірінші ұяшық. Көрейік бірінші ұяшықты. Дыбысының толық сипаттамасы. Спандияр Көбеевтің «Қалың мал» романының тақырыбы қандай? Үш бұрыштың төбесін қарсы жатқан қабырғаның ортасымен қосатын кесінді. Қола дәуірінің ең алғашқы ескерткіштер табылған жер, мәдени өсімдіктердің шығу орталығын зерттеген ғалым. Бір минут уақыт сізге, Назым. Thank you.
Уақыт. Бірінші, дауысты жіңішке, қысаң және де езулік. Екіншіге жауап жоқ. Үшінші, медиана. Медиана және бисектриста. Төртінші, таңбалы нұралы хантау. Таңбалы тас. Бесінші, бұл Вавилов және Павлов. Бұл төртінші сұрақта ескерткіштер табылған жер деп тұр ғой, жерді айта ғой. Ескерткіштер табылған жерлер көп. Мәселен айтатын болсақ, Жамбыл облысындағы, Шымкент жақтағы Қойбағар арпа өзен бар, және де таңбалы Жасыбай хантау бар. Шақпағаты арыстанды, бөрі қазған шабақтыдан және табылған. Яғни дәл қола дәуірінің ең алғашқы ескерткіште табылған жер сіздің ойыңызша солай, иә? Шақпағаты арыстан. Үшеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Екінші сұрақтың жауабы, әйел теңсіздігімен жастардың бас бостандығы айтылады. Және де төртінші сұрақ, қола дәуірінің ең алғашқы ескерткіштері табылған жер Андронов орталық Қазақстан екен. Жақсы, сайысты жалғастырайық. Екі кезеңді қосқанда 13 ұпай жинады. Қасымхан, ұяшық таңдау кезегі өзіңізде. Қайсысы? Бесінші ұяшық. Көрей, бесінші ұяшықты. Бесінші ұяшықта 5 сұрақ, 1 минут уақыт беріледі сізге де. Ойға қатысты сөйлем мүшесінің бірі түсіп қалған сөйлем, Бұқар жырау шығармаларының өзекті тақырыбы қандай? Жануарлар әлемін зерттейтін ғылым. Қазақстан Каспий теңізі арқылы қай елмен шектеседі? Кіші жүздің соңғы ханы дейді. Бірінші, толмыс сөйлем. Екінші, жаугершілік замандардағы батырлардың және елімізге белгілі хандардың ерлігі және олардың өскелен ұрпаққа жеткізетін тәлім-тәрбиелік мәнін жеткізгісі келді және бұл ең өзекті тақырыбы болды. Және Абылай ханның ерліктерін сонымен қатар оның елді қалай білікті әрі әскери тұрғыда басқаратынын дипломатиялық қатынастарын зерттеуіне және оның таралуына ықпал етті. Үшінші, бұл зоология. Төртінші, Каспий теңізі арқылы Қазақстан негізінен Түркменстан мемлекетімен, Әзербайжан, Иран, Ресей мемлекеттерімен шектеседі. Яғни төрт мемлекет. Бесінші, кіші жүздің соңғы ханы, бұл бізде Шерғазы болады. Бір минут уақыт, 5 сұрақ, 5-еуіне де дұрыс жауап бердіңіз. Тамаша. Сізге бүгінгі сайыста өз басын 5 деген баға қойдым, деп мұғалім болып кетсе. Жақсы, жалғастырайық. Келесі кезек, бізде 9 ұпай жинапты. Айбек Батыр, қайсысы? Үшінші ұпай. Көрейік үшінші ұпайды. Бес сұрақ, 1 минут уақыт. Сөздердің ілік септік жалғауы мен тәуелдік жалғауы арқылы байланысқан түрі. Абайды қазақ әдебиетінің классик атасы деп бағалаған жазушы. Барлық бұрышы тең 4 бұрыш. Мезолит кезеңіндегі адамдардың негізгі кәсібінің бірі. Сутек газын ашқан ғалым дейді. Уақыт аяқталды, Айбек. Бірінші сұрақтікі Жанна Су, екіншісі Мұхтар Әуезов, үшіншісі Квадрат, төртіншісі Балық аулау және де аң аулау, бесіншісі Менделеев. Менделеев? Аха. Айбек, бір минут уақыт,
бес сұрақ, үшеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Бірінші сұрақтың дұрыс жауабы матасу екен. Және де бестікі Генри Кавендиш. Үш ұяшық қалды, бізде енді 7-7 ұпайдан Нұрай және Дауырбек. Сол себепті ереже бойынша мен сіздерге бір сұрақ қоям, тетікті басып жауап береміз. Кімдікі дұрыс болады, әрине ұяшықты алғаш болып таңдаймыз. Келістік қой. Судың формуласы. Нұрай? H2O. Жақсы, қай ұяшық? 4-ші. Көрейік ұяшықты. Тұрлаусыз мүше қатыспаған жай сөйлем. Бейімбет Майлиннің «Шұғаның белгісі» повесі қандай оқиғамен аяқталды? Координаталар жүйесін алғаш енгізген француз математигі, Менделдің үшінші заңы, электр қуатының өлшем бірлігі. Бір минут уақыт. Уақыт. Бірінші сұрақ жалаң сөйлем. Екінші сұрақ трагедиямен аяқталды, бұл шығаның өлімімен. 3-пен 4-ке жауап жоқ, 5-ші сұрақ бат. 3 жауабыңызда, яғни 1, 2, 5 өте дұрыс. Ал 3-ші сұрақтың жауабы Декарт екен, және 4-кі тәуелсіз тұқым қуалау. Дәуірбек, қай ұяшық? Екінші ұяшық. Көрейік екінші ұяшықты. Тиянақты ойды білдіріп, белгілі бір интонациямен айтылатын синтаксис құрылым. Өз тұсындағы ханға орыс пенен соғыспа деп үн қататын жырау. Бір нүктеден бірдей қашықтықта жатқан нүктелер жиынтығы. Андроновтықтардың тасқа салынған суреттері табылған жерлерді атаңыз. 270 градус азимутқа сәйкес келетін көкжиек бағыты. Бір минут уақыт. Дәуірбек, уақыт аяқталды. Бірінші сұраққа, яғни бұл бізде ой тұжырым. Екінші сұрақта Бұхар жау деп ойлаймын, яғни Абылай ханға сондай кенес берген, орыспенен соғыспа деп. Үшінші бір нүктеден бірдей қашықтықта гамматетия, төртіншісі таңбалы тас және де қаратау, бесіншісі оңтүстікте. Бір минут уақыт, Дәуірбек, 5 сұрақ, екеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Тиянақты ойды білдіріп, белгілі бір интонациямен айтылатын синтаксистік құрылым сөйлем екен. Үшінші сұрақтың жауабы шеңбер, және де 5 ол батыс екен. Және андроновтықтардың тасқа салынған суреттер табылған жерлерді атаңыз, бұл сұрағыңызды қабылдадық, әрине екен таңбалы деп айттыңыз ғой, бірақ есте болсын, Жасыбай хан тауда бар, е? Бізде енді 6-шы ұяшық қалды, бұл әдемі сізге бұйырады. Көрейік.
буын үндестігіне бағынбайтын септік түрі. Қазақ әдебиетінде сырбаз, сұлу әйелдер галереясын жасаған қаламгер. Тұйық фигурамен шектелген жазықтықтың бөлігін не дейміз? Тамақты дұрыс пайдалану туралы ілім. Қола дәуір қоныстарының көбінесе орналасқан жері. Уақыт? Бірінші сұрақтың жауабы шығыс септік, екінші сұрақтың жауабы Бейімбет Майлин, үшінші сұраққа жауап жоқ, төртінші сұрақ диетология, бесінші сұрақ Орталық Қазақстан. Бір минут уақыт әдемі, бес сұрақ біреуіне дұрыс жауап бердіңіз. Буын үндестігіне бағынбайтын септік түрі көмекте септігі екен, екінші сұрақтың жауабы Мұхтар Әуезов. Үшінші сұрақтың жауабы жазық фигура, төрт дұрыс, бесінші сұрақтың жауабы өзендердің, көлдердің жағасында екен. Сонымен, құрметті оқушылар, үшінші кезеңде әнімін дегенше аяқталды. Соңғы қазақ қазынасы. Ережені білеміз, тетікті басып барып жауап береміз, дұрыс қой. Және де қарсыластарға бір мүмкіндік беріледі. Бұл жерде енді ырым тыйымдар, шешендік сөздер тағы да басқа осыған ұқсас сұрақтар қойылады. Дайын болсаңыздар, бастайық. Бұрын әр егінші өзіне қажетті дән сеуіп болғаннан кейін әдейі қалдырылған жерге тағы да бөлек дән себетін болған. Егіншілер оны Құдай несібесі, Құдайдың сыбағасы деген. Өсіп жиналғаннан кейін жетім жесірлерге таратып берген, бұл салт қалай аталады. Дәуірбек? Жоқ, қарсыластар. Айбек? Ақ құла деп атаған екен. Жалғастырамыз. Бірлігі кеткен ел жаман, егісіп өткен ер жаман сөзінің авторы. Қасымхан? Жиренші шешен. Қарсыластар? Назым? Бұқар жоқ. Қаз дауысты Қазбек би айтқан екен. Үлкен үйдің ортасында ала көлеңкелеу жанған тас шам бар. Сүйіндік бәйбішесімен және екі баласы Әділбек, Асылбекпен бәрі де қонақтармен бірге болды. Бұл үйге әсіресе өзгеше көктем нұрын енгізген бір жан бар. Ол Сүйіндіктің қызы Тоғжан. Үзінді қай шығармаға алды? Яндырай? Мұхтар Әуезов. Абай жолы роман эпопеясы. Дұрыс, тамаша. Аманатқа қиянат жасама деген сөздің мағынасы, яғни бір адамға біреу мынаны сақтап қой, не болмаса мынаны жеткізіп бер осы тосқаныма десе, оған аманатқа қиянат жасамай, сол адамның тілегін орындау біздің қазаққа тән қасиет болған. Тамаша, қабылдаймыз, яғни жауапкершілік бар ол жерде, я? Дұрыс. Қымыз ашту маусымының басталуына байланысты ауыл... Назым? Ауыл жиналып, қымыз мұрындық жасаған. Одан бұрын қымыз байлау болып, қазыққа май жаққан. Одан кейін бар қымыз мұрындық бие саууды бастайтын науқан деп жариялаған. Дұрыс, атының өзі атап тұр, мына жерде қымыз мұрындық дейді. Қабылдаймыз. Қазір мүлдем жоғалып кеткен дәстүр. Кеу жігіттің айтырылған қалыңдығымен танысу үшін қайын жұртына ең алғашқы бару сапары қалай аталады? Назым? Қыз көрісу. Құдағы-дағы болу. Қарсыластар. Айбек. Сырға салу. Сырға салу? Иә. Жоқ, ұрын бару деп атаған екен. Әмінгерлікке анықтама беріңіз. Қасымхан.
әмеңгерлік дегеніміз, ол егер, мысалға, оның жұбайы, яғни оның күйеуі қайтыс болса, онда ол оның немесе қайнысы інісіне үйленуге құқығы болған, оны әмеңгерлік деп отырмыз. Дұрыс, қабылдасақ әрине болады. Жігіттің жақсысы дұрыс сөзге тоқтай білген, басқаны сөзіне тоқтата білген деп кім айтқан? Назым? Майқы бе. Қарсыласқа? Айбек? Бақтан берді. Әйтеке бе айтқан екен. Жалғастырайық. Қызға 40 үйден тыю деген... Назым? Деген салт, қыздың өзінің сондай қал бар болмысын сақтауға, және де ата-аналарының жаман күйде көрсетпеу үшін қызды 40 үйден тыйған. Яғни қызды ілтипатты болу үшін, басқа да жамандыққа қимас үшін. Дұрыс қабылдасақ болады иә. Орынсыз сөйлеп, бей уақытта қаңғырмаған абзал, себебі қыз бала болашақ ана деп атам заманнан келе жатқан қазыналы сөздер ғой. Жалғастырайық. Мақалды аяқтаңыз. Атадан жақсы ұл туса елінің қамын жей. Айбек? Атадан жаман ұл туса елінің нанын жей. Яғни атадан жақсы ұл туса елінің қамын жей. Атадан жаман ұл туса елінің нанын жей. Қарсыластар. Назым. Атадан жаман ұл туса елінің малын жейді. Малын жейді. Енді қабылдасақ болады. Дәстүр бойынша жиен нағашылардан қалған затын ала алған. Қасым хан. Жиен құрық салды ма? Дұрыс айтасыз, қабылдасақ әрине болады. Бұл баланың уайымы не? Уайымы осы үйдегі үш әйелге ортақ болған жесірлік жетімдік. Бұлардың басынан тағдыр даулы жаңа да ғана соғып өткен. Қораның алдындағы жас бейіттер сол дауылдың салдарынан туған. Үзінді қай шығармадан алған? Қасым хан? Мұхтар әуез қаһарлы күндер. Қарқарлы күндер? Қаһарлы күндер. Қаһарлы күндер? Иә. Әттеген ай, жоқ, қарсыластар. Айбек? Бейімбет Майдин, Шуан Бейдісі. Мұхтар әуезов, бірақ қаһарлы күндер емес, қорғансыздың күні екен. Қазақта абысын деп кімді атаған? Әдемі? Абысын деп бір үйдің ағайындыларын, әйелдерін атаған. Ағайынды, інісімен. Яғни ағайынды адамдардың әйелдері. Дұрыс, қабылдасақ болады. Тіл адамның, тіл адам жанының тілмашы деген нақыл сөздің авторы. Назым? Ахмет Байтұрсынұлы. Қарсыластар? Айбек? Жамбыл Жабаев. Мағжан Жұмабаев екен. Мақалды жалғастырайық. Отанға опасы жеткен. Назым? Өз түбіңе өзің жеткенім. Дұрыс, қабылдаймыз. Аңшы, саясшы жігіттер топ болып бірнеше күн бойы аңға шығады. Алған олжа теңдей бөлінеді. Одан ауыл ақсақалдарына да жоралғы жасалады. Бұл сал қалай аталады? Назым? Сыралғы деп. Яғни, өздерінің ағайын үлкендеріне өздері атып алған нәрсесін береді. Сыралғы дейсіз, е? Қарсыластар. Айбек? Олжа? Сал бұрын деп атаған екен. Түйе атасы. Назым? Ойсылғара. Қабылдаймыз әрине. Ал енді бізде соңғы сұрақ, яғни қазақ қазынасының соңғы сұрағы 18-ші сұраққа келдік. Жас босанған әйелдің тілісі... Назым? Жас босанған әйелге берілетін тамақ қалжа деп аталады. Және де жас босанған әйелге итке кет деп айтпау керек, өйткені оның барлық тісі түсіп қалады. Сондықтан оған тек дәмді сүреттерін ғана асып беріп отырған. Ал қалжа деп айтып қалдыңыз екі ауыз сөзіңіздің бірінде, оны қалай түсіндіресіз? Қалжа деген өздерінің не болмаса нағашылықтың, не болмаса өзінің сол барған жағыны, жағы арнайы қойды сойып, содан дәмді ең жеңіл деген тағамдармен сол етті асады да, соны жас босанған әйелге денсаулық қалпына келсін. Тамаша, тамаша, дұрыс. Енді қабылдасақ әрине болады. Құрметті оқушылар, төрт кезеңде аяқталды жалпы ұпай сандары және Зерде интеллектуалды ток-шоуының келесі кезеңіне өткен үш оқушыны хабарлаймыз. Бүгінгі сайыста төрт кезеңді қосқанда 15 ұпай жинады. Айбек, келесі кезеңге өттіңіз, құтты болсын.
және де 25 ұпай жинапты Қасымхан құтты болсын. Бүгінгі сайыстың жеңімпазы өткен екі сайыста да сондай көрсеткіш болған Назым 36 ұпай жарайсыз. Ал енді Нұрай Дәуірбек әдемі сіздерге алдымен айтарым, алтын уақыттарыңызды бөліп, осы сайысқа қатысқандарыңыз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Бұл бағдарлама ертеңгі тарих өздеріңіз үшін де жақсы бір естелік болады деген сенімдемін. Қадірлі көрермен, осымен бізге берілген уақыттамен келесі эфирде жолыққанша, амандық болсын, оқып жүрейік, зердемізге тоқып жүрейік. Сау болыңыздар.